Қызылорда облысының Бала би ауылының тұрғындары ауызсуды 20 жылдан бері тасып ішіп отыр. Бұл мәселе Шелі ауданы әкімінің есепті кездесуінде де көтерілді. Сыр өңіріндегі тілшіміз қазір сол жиына тікелей эфирге қосылды. Қайырлы күн Нұрлан, ауданда тағы қандай өзекті мәселелер бар? Ауылдарға ауызсу құбыры тартыла ма? Қайырлы күн, Мақпал. Иә, Шелі ауданында расында шешімін күткен мәселелер бар. Соның ең бастысы ауызсудың жағдайы. Ауылдықтардың айтуынша, Сұлутөбе, Тартоғай, Бала би елді мекендеріне осыдан 3 жыл бұрын ауызсу құбыры тартыла бастаған. Дегенмен, Бала би ауылының тіршілігі мына су таситын тракторға байланысты. Осы тырқылдақтың бұзылмауын тілеп отырмыз, дейді тұрғындар. Қонақбай Сейіліп судың бір тоннасын 500 теңгеден әр үйге жеткізіп береді екен. 500 үйде үй бар, шеттегі үйлер бар, өте жер ауыр, кебір техника жүру қиын. Бәрі ауыз суға қарап отырады. Демалыс күндері енді бәрі кір қоңын жуу керек, балдардың үйін моншаға түсіру керек, сол кезде қиналады. Ол күндер бір батпақты болса таси алмай қаламыз, жер мынандай осындай жауын шашынды болған күндері. Қораға кіріп шығу қиындап кетеді. Аудан әкімі Бала би ауылымен қатар Сұлутөбе, Тартоғай елді мекендеріне тартылып жатқан ауыз су құбырының құрылысы биыл аяқталып, іске қосылады деп уәде берді. Сондай-ақ Гигант және Ыбырай Жақаев елді мекендеріндегі балабақша, мектеп секілді әлеуметтік нысандарды көгілдір отынға қосу қаға қаржы қаралатынын айтты. Шелліктер үшін тағы бір маңызды мәселе аудан орталығын екіге бөліп жатқан теміржол үстінен автокөлік көпірін салу. Бұл арадан күніне 3000-дай темір тұлпар арлы-берлі өтеді екен. Бұл сұраққа қатысты аудан әкімінің жауабын тыңдасақ. Соңғы осы 5 жылдың ішінде Шелі ауданында көліктің, жеке көліктердің саны 2 есеге ұлғайып кетті. Сондықтан осы жерде осы мына пойыздар келген кезде кептелістер орын алып жатыр. Көпірді республикалық бюджеттен бөлуге біз өтімдерін былтыр тапсырылған, биыл тағы да барып пысықтап қайттық. Енді биылғы жылы осы көпірді қалай болғанда да басталады деп біз күтіп отырмыз. Бұл халықтың көптен бері сұранысы. Өйткені арғы бет, бергі бет қазіргі кезде әсіресе мынау жедел жәрдемге байланысты бізде сол қиындықтар келтіріп жатыр. Сондай-ақ Жансейіт, Байсын ауылдарында оқушылар санының көбеюіне байланысты осы елді мекендегі мектептерде алдағы уақытта 3 ауысыммен оқу мәселесі туындауы мүмкін. Мұндай жағдай Шиелі кентіндегі нөмірі 48-ші мектепте де қалыптасып отыр. Сондықтан жергілікті басшылық алдағы уақытта осы мектептер жанынан жаңа қосымша ғимараттар салуды жоспарлаған. Осыған байланысты аудан басшылығы алдағы уақытта тиісті бюджеттік өтінімдер жасалатын болады, деді. Әзірге менде бар ақпарат осы. Мақпал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Қызылорда облысынан бізден бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков.